Төтенше жағдай әр қызметтің жауапкершілігімен міндетін бұрынғыдан да айқындап берді. Өскемендік Оразалиндер осылай дейді. Бүгінде отағасы әскери қызметкер, жары мұғалім. Екеуінің де әр күні қар балас. Руслан Оразалин ұлттық ұланның шығыс өңілік қолбасшылығы 55-18 әскери бөлімінің рота командирі. Қазіргі қызметі бұрынғыдан да қауырт, таңғы 6-дан бастап қала ішінде карантин тәртібінің сақталуын қадағалайды. Бейберекет жүрген адамдарға үйде отыруға кеңес береді. Алайда тұрғындардың көпшілігі жаппай күшейтілген қауіпсіздіктің мәнісін түсінбейді, дейді капитан. Біршамасы құжатсыз, бетпердесіз жүрсе, арасында неге тексересің деп тап беретіндер де бар екен. С 5 утра мы встаем. Сағат таңғы 5-те оянып, 6-да сапта тұрамыз. Жұмыс әрине жеңіл емес, дегенмен тәртіпке қалыптасқанбыз. Біздің тексерісімізді, ескертуімізді тұрғындар әртүрлі қабылдап жатады. Бірақ қызметті абыроймен атқару парыз. Кейде тіпті бірнеше күн қатарынан кішкене ұлымды көре алмай қалатын кез болады. Өйткені таңертең кеткенде ол әлі оянбайды. Түнде келсем тағы ұйықтап жатады. Дегенмен ауысым түсте аяқталған кездері Русланды үнемі үйінде ұлымен жары қуана қарсы алады. Алайда қызметтен келген жауынгер қанша сағын да баласын бас салып бауырына қысалмайды, өйткені сақтықта қорлық жоқ. Руслан қоғамдық тәртіптің күзетінен келгенде келіншегі білім сапасының күзетінде отырады. 4 жылдан бері бастауыш сыныпқа ағылшын тілін үйретіп жүрген Назым қазір қашықтықтан дәріс беруде. Жас ұстаз жұмысым тәуліктік режимге көшкендей болды, дейді. Өйткені сабақ беру бір бөлік болса, оған дайындалуға да көп көрім уақыт кетеді. Ара қашықтан бергенде 24 сағат аптасына 7 күн істегендей боласың деп ойлаймын. Бірінші аптаға қарағанда қазір кішкене үйрендік десем де болады. Жұмысым көбін түнде істеймін деп айтсам болады, ал сабаққа былай үлгермей жатқан кезде түскі ұйықтаған кезінде көбінесе пайдаланам. Немесе әкесі үйге келген кезде қаншалықты қиын болса да біз енді басты ұстаздық міндетімізді ұмытпау керек біз. Назым сөйтіп амалдап сабақ кестесіне де отбасына да үлгеріп келеді. Руслан да қолы қалт еткенде жарын қолдауға тырысады. Жалпы қазіргі уақытта тәулігіне 480 жауынгер қаладағы тәртіпті нығайтуға жұмылдырылады екен. Бұл жерде бір өзгеріс, сағат созылды. Сағат созылды 8 сағаттан қазір. Оған дейін 6 сағаттан болған. Қазір 8 сағатқа шығып жүр. Және де халық наразылық білдіріп жатыр. Карантин режиміне көнгісі келмегендер көп. Олармен алысуға тура келіп жатыр. Бүгінгі күні өңірде 59 бақылау өткізу пункті жұмыс істеп тұр. 15 аудан мен 4 қалада санитарлық эпидемиологиялық шара күшейтіліп, жүріп тұру тек рұқсатнамаға негізделген. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.